Айрылкым баршаңызга Токмас радиосуна кош келдиңиз. Сиздер менен бирге Айгүл Нурпейс кызы. Мен бүгүн сиздерге осындай калдык жиптерден токулган, токулуу оңой, ары жылдам токулатын кыска носкидин токуу үлгүсүн көрсөтөмүн. Бул носки 36-37 размерге токулду. Носкидин токулуу ошо резинадан баштап токулуп, 2-2 резина, одан кийин билмектер көбөйтүлүп жана жиптер алмаштырылып отуруп, бир келке токулат дагы, соңунда табаны косулуп тигип жана өкшө түсүн косуп тигебиз. Узорсуз бир келке оң илмектер. Оң жагынан да, терс жагынан да оң токуу. Энди бизге керек куралдар. Биз менде бул 3-чү номерлибиз. Кайшы. Күрчөкпүз немесе ийне де боло береди. Жип менде осындай 6 түрлү жип жана жуандыктары бирдей жиптер. Егер сиздерде мисалы жибиңиз аз болса, кай жибиңиз аз, содан бастаңыз. Үйткөнү басында мине илмектер саны азыраак болот да, одан кийин илмектер көбөйтүлүп, көбүрөөк болот илмек. Энди осындай көбүрөөк жиптериңизди мисалы, мине аны мине кошсо табанын тусуна келген кезде илмектер саны көбүрөөк болот, сол кезде токусаңыздар жиптериңиз жеткиликтүү болот. Энди бизимизге 34 илмек кылып алабыз да, аны 2-2 резина мен 2 терис 2 оң резина мен 6 катар токуймуз. Эгер силерге конушу бийиктөө керек болсо, онда резинаны тагы да кичине токуй түшөсүздөр. Менде мине жазып көрсөтөтүн болсом, мине ушундай схема менен токуймуз. 34 илмекти биз жаңа мине ушулай 6 жол 2-2 резина менен токуп алдык. Энди 9 илмек токуймуз, одан кийин 4 илмек токуймуз, сонун 13 илмек токуймуз да, илмек кылып алып, одан кийин 4 илмекти токуп алып, кайтадан илмек кылып алып, соңунда 4 илмекти токуп жана 9 илмекти токуймуз. Сонда барлыгы эки четтен 13 илмек токулат да, ортодагы илмектер 4 илмектен кийин бир-бир илмектен көбөйтүлүп отурат. Өстүп 5 жол токуймуз. 5 жол дегенибиз 10 катар. Мындай жолдордон 5 жол. Одан кийин келеси жипти косуп, энди керисинче 8 илмек токуп, одан кийин 3 илмек, барлыгы 11 илмек токуймуз да, мине тагы да илмектер көбөйтөбүз. Ар бир 3 илмектен кийин көбөйтөбүз. Жаңы биз басын 4 илмектен баштабыз, энди 3 илмектен көбөйтөбүз. Мине онда тагы 5 жол токуп алабыз да, одан кийин 7 илмек жана 2 илмек токуймуз. Барлыгы 9 илмек токуймуз. Одан кийин ар бир 2 илмектен кийин ушулай илмек көбөйтүп отурабыз. Онда 5 катар токуп алабыз. Одан кийин 6 илмек жана 2 илмек, барлыгы 8 илмек токуймуз дагы, тагы да 2 илмектен кийин ошо илмек көбөйтүп токуймуз. Онда тагы да 5 жол токуп алабыз, одан кийин табанын токуймуз. Табанына энди ошо барлык илмектерди эч кандай көбөйтпөй 5 катар тагы да бир токуп чыгабыз. Энди менде мине ошо күлгүн жиптен кийин бирден жасыл жиппен токулган. Мине мына схема боюнча 9 илмекти токуп алдым. 2, 4, 6, 8, 9 илмек токуп алдым. Эми мен арга резина токумаймын. Ошо бир келки оң илмектер менен токуймун. Жана 4 илмекти токуп аламын. 1, 2, 3, 4. 4 илмекти токуп алдым. Энди илмек илип аламын. 1 илмек. Ошо илип аламын дагы. Тагы да 4 илмекти токуп, 1, 2, 3, 4 илмекти токуймун да, тагы да 1 илмек илип алып, 1, 2, 3, 4. 4 илмекти токуп алдым, тагы да 1 илмек илип аламын. 1, 2, 3, 4. Энди бул четте де 9 илмек калды. 2, 4, 6, 8, 9 илмек. Энди ары карай илмек көбөйтпөймүн. Ушулай оң илмектер менен аягына дейин токуй беребиз. Энди силерде илмек терген кезде басында токуйдун размерлериңизге карай жана жиптин жуан жиңишкелигине карай тересиздер. Эгер жиптериңиз жиңишке болсо, онда 42 илмектен баштаңыздар жана размерге карай. Эгер осундай эмне эки кабатты жуандоо жип болсо, онда аз илмекте жеткиликтүү болот. 36-38 илмектен бастасаңыздар да болот. Мине энди бул токманын терс жагы, терс жагынан да илмектердин барлыгын осылай оң токуй беребиз.
Мен оны шүлмекті тоқып алдым. Енді бұл біздің жаңағы іліп алған ілмегіміз. Оны осылай шағынан алып тоқимыз. Шағынан алып тоқимыз. Енді 4 ілмек. Тағы да бір іліп алған ілмек. Не, тағы да іліп алған ілмек. Енді ары қарай ілмектердің барлығын осылай оң тоқи береміз. Соңғы ілмек теріс тоқылады. Енді сонда біз барлығы бұл жерде міне әрбір 4 ілмектен кейін ілмек көбейтіп 1 рет, 2 рет, 3 рет, 3 рет ілмек көбейттік. Міне бізде қазір 37 ілмек болды. Енді осы ілмектердің барлығын оң жағынан да, теріс жағынан да оң тоқып, осындай жолдардан 5 жол тоқимыз. Ілмек көбейтпейміз, осы 37 ілмекті тоқимыз осылай. Ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен осылай 5 жол немесе 10 қатар тоқып алдым. Енді жіп алмастырып, тағы да. Енді ары қарай ілмектер саны көбірек болды, сондықтан мен тура осы 3-ші номерлі ұзын бізге ауыстым. Енді 8 ілмекті тоқимын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ілмекті тоқимын да енді 3 ілмекті тоқып 1, 2, 3. 3 ілмектен кейін 1 ілмек іліп аламын. Тағы да 1, 2, 3 ілмек тоқып 1 ілмек іліп аламын. 1, 2, 3 ілмек тоқып тағы да 1 ілмек іліп аламын. 1, 2, 3, тағы 1 ілмек іліп аламын. 1, 2, 3, 3 ілмекті тоқып тағы да 1 ілмек іліп аламын да. 1, 2, 3 ілмек. 3 ілмекті тоқып алдым. Енді бұл жақта 8 ілмек қалды. 2, 4, 6, 8 ілмек. Енді ары қарай осы 8 ілмек тоқи берем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ілмек. Сонда 2 жетіден бізде 11 ілмек тоқылды. 11 ілмек тоқылып, одан кейін ілмек көбейтілді. Енді ары қарай жаңа басында қалай тоқыдық, тура солай тоқи береміз. Бұл не тоқыман теріс жағы, теріс жағынан тосылай. Ілмектерді, оң ілмектермен тоқи береміз. Әліп алған ілмекті осылай іш жағынан тоқып, іш жағынан тоқимыз. Сол кезде бізде осындай әдемі кішкене-кішкене осындай тесіктер пайда болады. Егер бұндай тесік қылмай тоқиым десеңіздер, онда ілмекті үстіп, екі стап тоқисыздар. Сол кезде бұл жерде тесік болмайды. Енді осы аяғына дейін тоқимыз да, одан кейін тағы да 5 жол немесе 10 қатар тоқимыз. Мен осылай 5 жол тоқып алдым. Енді 7 ілмек тоқимыз. Және жіп ауыстырдым. Мен ары қарай сары жіппен тоқимын. Жіп ауыстырған кезде соңғы ілмекті тоқып келе жатқан жіппен тоқымаймыз. Соңғы ілмекті қалдырамыз да, бұны осы ауыстырған жіппен тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Жеті ілмекті тоқып алдым, енді екі ілмек тоқим. Сонда барлығы тоғыз ілмек тоқимын. Тоғыз ілмекті тоқып алдым, енді бір ілмекті іліп алып, екі ілмекті тоқып, тағы бір ілмекті іліп алып, екі ілмек. Бір ілмек іліп алып, енді әрбір екі ілмектен кейін осылай ілмек іліп көбейтіп отырамыз. Енді осылай соңғы 9 ілмек қалғанға дейін тоқимыз да, соңғы 9 ілмекті сол 10 тоқи береміз. Ілмек көбейткен кезде кейде ілмектер саны тақпап қалады.
Ол кезде екіге бөлінбей қалады, екі бірдей бөлінбей қалады. Ондай кезде бір жағына жетілмек, бір жағына сегізілмек тоқып, тоқи салуға болады. Не, мысалы, басында жетілмек тоқсаңыз, соңында сегізілмек қалдырасыз да, және екілмекпен сонда онілмек болады. Басы тоғызілмек, аяғы онілмек болады. Енді міне бұл тоқманың іш жағы. Осылай ілмектерді оң тоқи береміз. Ілі балған мегіміз. Енді өстіп сары жіппен тағы да 5 жол немесе 10 қатар тоқимыз. Немен осылай сары жіппен 5 жол тоқып алдым. Немесе 10 қатар енді. Енді міне соңғы рет ілмек көбейтеміз. Мен осы меланж жіпті қосып, не, соңғы 6-шы ілмекке келдік. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ілмек тоқып аламыз да, 2 ілмекті және тоқып аламыз. Сонда барлығы шеттен 8 ілмек тоқыдық. Енді 1 ілмек іліп аламыз дағы, тағы да 2 ілмекті тоқып, тағы 1 ілмек іліп аламыз. Өстіп біз 2 ілмектен 2 рет қайталаймыз. Бір жолы 9 ілмектен кейін ілмек көбейтіп, ал 2-ші жол 8 ілмектен кейін. 2 ілмек тоқып алдым, тағы да ілмек көбейтіп. 1 ілмек тіліп алып, тағы да 2 ілмек тоқып, 1 ілмек тіліп алып. Осылай соңғы 8 ілмек қалғанға дейін тоқимыз. Соңында 8 ілмек қалды. 8 ілмекті біргел қоңыл ілмектермен тоқимыз да, енді теріс жағынан. Тоқманың бұл теріс жағы, енді теріс жағынан да осы қоңыл ілмектермен тоқи береміз. Осы жіппен тағы да 5 жол тоқимыз, немесе 10 қатар. Мен осылай 5 жол тоқып алдым. Менде қазір барлығы 76 ілмек бар. Енді осы 76 ілмекті 5 жол немесе 10 қатар тағы да тоқимыз. Енді ілмек көбейтпейміз. Бізге осы ілмек жеткілікті. Бұл носкидің табаны болады. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен осылай 5 жол немесе 10 қатар тоқып алдым. Менде қаз барлығы 76 ілмек бар. Осы 76 ілмекті енді 2 бізге осылай бөліп аламыз. Енді әр бізде 38 ілмектен бар. Енді табанын қосып жабамыз. Менде осы жіптер аз болғандықтан мен бұл жерде жіптер қалдыра алмадым артын қосқанға. Сондықтан мен бір келкі осы жіппен қосамын. Енді егер сіздердің тоққан жіптеріңіз жуан болатын болса, онда осы жіпті ашып, екі қабатынан қосып тоқыңыздар. Жіпті үзбей осылай қосып шығу үшін, мен осы носкидің бас жағынан бастаймын. Бұл өкше түсі, мен осы бас жағынан бастаймын. Екі біздің басын бірдей ұстаймыздағы, екі біздегі бір-бір ілмектен ұсай бір ілмек тоқып аламыз. Бір ілмек тоқып аламыз да оны өз-өзіне ұсай бекітеміз. Енді міне ары қарай мына бір ілмегімізді осы бер жақтағы бізге ұсай өткіз баламыздағы енді екі ілмек бергі жақтан біз жаңа өткізген ілмекпен және екінші бізден бір ілмек сонымен үш ілмектен бір ілмек тоқимыз. Тағы да бір ілмекті өткізіп аламыз да, бұл жақтан бір ілмек, және екінші бізден бір ілмек. Осылай, үш ілмектен өстіп бір ілмек тоқимыз. Бұл ілмекті бер жақтағы бізге өткізіп аламыз. Екі ілмек бергі бізден. Бір ілмегіміз бар, және бір ілмек. Енді екінші бізден бір ілмек. Үш ілмектен бір ілмек.
Өте қатты тартпаймыз, тартатын болсақ табаны тартылып қалады. Не, енді өстіп аяғына дейін қосамыз дағы. Тұра осы ілмектер біткенге дейін, одан кейін артын қосып шығамыз. Егер осылай күршекпізбен тоқып қосу қиындық тоғызып атса, енді үйреніп жүрген қыздарға онда ине жіппен тігіп қоссаңыздар да болады. Не, мен табанын осылай қосып тоқыдым. Не, өте әдемі және білінбейді. Енді ары қарай өкше түсін қосамыз. Тура осылай не, әрбір шеткі ілмектерден, толық бір ілмектерден алып осы жібімізбен тоқып қоса береміз. Осылай тура ұстаймыз дағы не, ілмекті ілмекке келтіріп. Bir ilmekimiz var. Ne? Bir ilmek. Toluk. Toluk bir ilmek. Sayılamızda bir ilmekten ötküze veremiz. Ne? Ne? Dostlar, basına deyin тоқып қосамыз. Егер сіздерде осындай жіптеріңіз артық қалған болса, онда әр жолақты өз жібімен қоссаңыздар да болады. Нәскеміз осылай тоқылды. Табаны және өкше түсі. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса, сұраңыздар. Лайк басқанға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.